Тақырыпты осы әсіресе Қарағанды қаласының тұрғындары үшін жағымды жаңалықпен бастауды жөн санап отырмын. Республикалық Егемен Қазақстан газетінің кезекті санында «Қарағанды вокзалы қайта түлейді» атты мақала жарыққа шықты. Айта кету қажет, бұл мәселе тұрғындарды көптен бері мазалап жүргенге ұқсайды. Өйткені кеншілер астанасына мәселен, күніне 5000 адам әрі-бері қатынайды, ал вокзалдың сыйымдылығы болса тек 800 адамға шақталған, әрине аздық етіп отыр. Мұнымен қоса ғимараттың қасбеті ескіріп, әбден тозғанға ұқсайды. Сондықтан былтырғы жылы арнайы шешім қабылданып, ғимаратта қайта жаңғырту жұмыстары басталып кетіпті. Жаңа жобаның вокзалды адам танымастай өзгертетін түрі бар. Мысалы, вокзал үйінің оң қапталына жапсарлас үш қабатты ғимарат салынады. Мұнда билет кассалары, күту залы, медпункт, демалыс бөлмесі, сауда дүңгіршіктері, дәретханалар сияқты жолаушыларға қажетті игіліктің бәрі қарастырылады. Мүмкіндігі шектеулі жандар да бұл жерде өздерін жайлы сезінетін болады. Құрылыс толық аяқталғанда жаңарған вокзал ішіне 2300 адам сыяды деген болжам бар. Жолаушыларды өткізу қабілеті 8000 адамға дейін жетеді деп жоспарланған. Дегенмен де әлі де әттеген айы бар, өйткені құрылысшылар белгіленген мерзімнен 1,5 айға кешеуілдеп келе жатыр. Қазіргі таңда мұнда 110 адам еңбектеніп жатыр, ал белгіленген уақытқа жету үшін қосымша тағы 80 адамды жұмысқа тарту қажет. Атқарылып жатқан құрылыс барысымен танысқан облыс әкімі бұл жұмыстарды уақытылы аяқтау үшін барлық жағдайды жасауды тапсырды, және де тиісті ведомство басшыларына күн сайын атқарылып жатқан жұмыстарды қадағалауға осындай тапсырма берді. Және де ендігі кезекті мынау бөдене құсы жайында айтқым келіп отыр. Бөдене құсының еті, жұмыртқасы адам денсаулығына қаншалықты пайдалы екенін білгіңіз келсе, Қармақшы таңы газетін оқи жүріңіз. Онда осындай материал жарыққа шыққан. Яғни кішкентай ғана құс бөдене деген, оның дене тұрқы небәрі 16-20 сантиметр ғана. Бір қызығы, бұл құс әрбір 16 сағат сайын жұмыртқалайды екен, ал оның жұмыртқасы түрлі дертке дауа. Үзіндіге үңілсек. Бөдене жұмыртқаларының емі ертеден белгілі. Оны жиі тұтынған адамдарда ас қорыту мүшелері жақсы жұмыс жасайды. Жалпы бөдене жұмыртқасы анемияға, бас ауруына, демікпе мен туберкулезге, қан қысымның көтеріліп және түсіп кетуін реттеуге, салқын тигенге, тұмауға, ішек ауруларына, әсіресе асқазан жарасы мен гастритке таптырмас ем. Тіпті жапониялықтар бөдене жұмыртқасын тұрақты тұтынған науқас қатерлі ісіктің өзінен айығатынын дәлелдеген көрінеді. Әйелдер мен балалар 2-3 жұмыртқаны шикілей ішсе, сүйектері, тісі, шашы қуатты болады. Яғни ағза кальциймен толығады. Ер адамдар күнделікті таңертең аш қарынға 3-4-еуін ішкен болса, бұл белсіздік ауруының алдын алуға жәрдемдеседі. Бөдене жұмыртқасын тұрақты түрде пайдаланған адамның дені сау болып өмірге құштарлығы артады. Айта кету қажет, алайда бұл құсты күтіп баптау оңай шаруа емескен. Мақала авторы өзінің материалында осындай құсты өсіріп жатқан азаматтың да пікірін жазған екен, білдірген екен. Олай болса, назар аударайық. Өте сезімтал құс, көп жағдайда күтімді қажет етеді. Тұрақты қарап отырмасаң, бір мезетте өспей қалады. Бір ерекшелігі, құстар тыныштықты, жылылықты қалайды. Бөлме температурасына да аса мән беріп, бір қалыпта өседі. Тауықтың 5 жұмыртқасы бөдене жұмыртқасының біреуіне татиды. Айта кетер ерекшелігі, бөденені қорқытып, үркітіп алсаң, қасына барғанда қатты дыбыстар шығаратын болсаң, жұмыртқаламай қалады. Күтімді көп қажет етеді. Самат, ақпарат қызықты екен, ал өзіңіз осы бөдененің жұмыртқасын тұтынасыз ба?
Рахмет, Марал. Сұрағыңыз өте орынды. Әрине, бұрындары естігем, осы бір құстың жұмыртқасы еті адам ағзасына пайдалы екен. Бірақ осыншалықты дертке, ауруға шипа болатынын енді ғана біліп жатырмын. Қазақ айтады ғой, ауырып емізденгенше ауырмаудың жолын ізде деп. Енді сәтін салса, алдағы уақытта дүкендерден, сауда орындарынан бөдененің жұмыртқасын сатып алып тұтынуды жоспарлап отырмын. Және де Марал, өзіңізге де осындай кеңес бергім келеді. Әзірге менің айтарым осы, Марал, алдағы сағаттарда кездескенше. Рахмет, баспасөзге шолу жасаған әріптесім Самат Қайырденұлы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз.